Сәлем, достар! Сіздермен бірге Әлем медицинасы. Аяғымыз ауырса, сырқырап, қақсап ауырса, қалай емделуін айтатын боламын. Бірінші тазик аласыз, оған кір сабынның жартысын саласыз, үстіне ыстық су құясыз. Бір чайник ыстық су құйып, 5-10 минут күтеміз кір сабын ерігенше. Үстіне бір уыс ас содасын салыңыз, бір уыс тұз және 10 тамшы йод тамызасыз. Аяғыңыз қатты күймейтіндей шамалы жылыған соң, аяғыңызды 20 минут салып қоясыз. Бұны жатар алдында істеген жөн. Аяғыңыздың барлық ауырсынуды басады. Деніңіз сау болсын! Сіздермен болған мен, Әлем медицинасы. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда әлі талай пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Рахмет!